24 кезде телеарнасында жаңалықтар уақыты, сіздермен бірге мен Алтынай Нөгербек. Сәлеметсіздер ме? Алдағы 5 минут аралықта мен және менің әріптестерім сіздерді мәдениет жаңалықтарымен таныстыратын болады. Өзінің 10-шы концерттік маусымын үрмелі ағаш аспаптар квинтеті жаңа құрамымен ашты. Ұжым құрамында флейта, фагот және валторна сияқты аспаптарының үндермен толға түсті. Квинтеттің мерейтойлық концерттік бағдарламасында үрмелі аспаптары бестігіне арнайы ыңғайластырылған Ибердің үш туындысы шырқалды. Көргемдік жетекшісі дәл бүгін олардың тұсаукесерінің өткендігін айтады. Басқа концерттерден ерекшелігі бұл мерейтойлық концерттік маусымымыз. Ашылған күннен бері біз өз мерекемізді, 10 жылдығымызды атап өтудеміз. Қарап тұрсаң, бұл уақыт азда, көпте емес. Сондықтан да біздің квинтеттің 10 жылдық өмірінде көп жағдай орын алып, ауысты. Бестік құрамы да өзгерді. Концертте арнайы фортепианалы квинтеттерге арналған әйгілі Бетховеннің туындылары орындалды. Музыканттардың шығармашылық досы болып табылатын Алтай Құсайынов клавишті аспапта сүйемелдеген еді. Қазақ ұлттық өнер университетінің профессоры мен достығы ұжымның негізі қаланғаннан басталған. Мен бүгін үрмелі аспап квинтеті мен Бетховен квинтетін орындаймын. Өте қызықты әрі жарқын туынды. Себебі Бетховеннің шығармалары драмаға толы, революциялы әуен, нұрлы, шат көңілді музыка, керемет лирика. Үрмелі ағаш аспаптар квинтетінің барлық заманда басты әрі негізгі ерекшелігі болып, олардың айрықша әуені мен үйлесімділік тапқан аспаптар. Бес түрлі аспап, бес түрлі үн. Алайда олар бір әуенге құйылғанда еріксіз ізгілік пен керемет көңіл күй сыйлайтын таңғажайып музыка тыңдарманның құлақ құрышын қандырмай қоймайды. Шетелдегі мәдениет және өнер әлеміндегі ең маңызды оқиғалар туралы біздің оқиғалар дайджест айдарында біле аласыздар. Осыдан бері Роберт Монтгомери 13 жасқа келгеннен кейін оны шабыттандырған Сильвия Плат пен Тед Хьюздың өлеңдері. Дәл осы өлеңге деген құштарлық өзінің инсталляцияларымен аты шыққан лондондық суретшіні Париж, Лондон және Берлинге арналған мәтін билбордтарын жасауына мұрындық болды. Бұлардың тақырыбы қала мен бетон джунглилары арасында салынған өзара қарым-қатынасқа арналған. Челси галереясында өтіп жатқан көрмеден өзге Монтгомери жұмыстарының бірнешеуін Нью-Йорк көшелеріне орнатты. Бұл оның тәжірибесінің урбанистік мәтінін айқындай түсті. Өзінің Нью-Йорктегі алғашқы жеке дербес көрмесі үшін Роберт оларға арналып жасалған лирикалық паблик инсталляцияларды көшірме алаңға жинады. Шығарылым соңында ертеңгі күнге Қазақстанның мәдени афишасы. Горький атындағы орыс драма театры «Приключения Настеньки» қойылымын назарларыңызға ұсынады. Дәл осында кешке «Мастер и Маргарита» қойылымы өтпек. Жамбыл атындағы Қазақ мемлекеттік филармониясында мемлекеттік академиялық симфониялық оркестрі өнер көрсетпек. Қазақ мемлекеттік циркінде Варшавалық пілдер циркінің шоуын тамашалай аласыздар. Мұхтар Әуезов атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық драма театры сахнасында әйгілі Гамлет спектаклі қойылмақ. Наталья Сац атындағы орыс балалар театры «Слишком женаты таксист» қойылымының көрсетілімін өткізеді. Өміріңізді тек әдемі де қызықты адамдармен және оқиғалармен әсемдеңіз. Бұл мәдениет бағдарламасы. Сондай-ақ бізді 24.kz сайтынан көре аласыздар. Көріскенше, күн жақсы.